Сәлем достар. Бүгінгі тағы бір талқылайтын тақырыбымыз кітап оқу мәдениеті болмақ. Кітап деген адамның ең салмақты, ең сенімді және ең төзімді досы деп айтуға болады. Себебі біз кітапты кез келген жерде алып жүруімізге болады. Шиыршықтап, бүктеп, қалтамызға да сала аламыз. Жастығымыздың астына да қоя салуымызға болады. Оған кітап ренжімейді. Бірақ бар дүниесін, бар білерін бізге үйретеді. Қанша оқысақ та, мына қаламды алып, астын сызып отырып оқысақ та, оған кітап ешқандай бұлай істеме деп айтпайды. Әлемде ешбір досымыз жоқ, ондай біздің еркелігімізге шыдайтын. Ал кітап білім бұлағы деген мақал мәтелдер бізде жеткілікті. Бірақ өкінішке орай кітап оқу азайып барады. Бұның себебін әркім әртүрлі айтуы мүмкін. Біреулер айтуы мүмкін, нарыққа байланысты шығар. Мен оған келісе алмаймын. Мен Европаның көптеген елдерін аралағанымда бір байқағаным, олар бізге қарағанда кітапты көп оқиды. Нағыз нарықтық экономикаға өткен мемлекеттер ғой. Метросына кіретін болсаң, көпшілік адам, 80% адам кітап оқып отырады. Ал біздің метроға кіретін болсақ, 100% адам телефонын шұқылап отырады. Европаның қалаларында қылаяғы, көшелеріндегі дәу адамның құшағы жетпейтін теректердің өзін кітапхана ұқсатып жасап қойған. Бір таңғалғаным сол. Олар кітабын оқып болғаннан кейін біздегідей үйіне тығып қоймайды екен. Жаңағы кітапты апарып, кітап сөресі құсап жасап қойған жаңағы ағаштардың ортасындағы орындарға, арнаулы орындарға қойып қояды екен. Оны тағы бір адам оқиды. Ал ол да өзінің оқып болған кітабын әкеп сол жерге қойып қояды екен. Міне осылайша адамдарға айтады, үнемі кітап оқуда болады. Бір оқып болған кітаптың екіншісі оқиды, ол тағы бірі оқиды. Сөйтіп жалпы қоғамда кітап оқудың осындай бір үздік мәдениеті қалыптасыпты. Ал енді кітап оқымайтын елде қалай болады? Кітап оқымайтын елде кітаптың жалпы түрі де көп болмайды, саны да көп болмайды. Өйткені оған сұраныс жоқ қой. Ал енді кітап оқымайтын адам мен кітап оқитын адамның айырмашылығы қандай? Мен қай мемлекет екенін ұмытып қалдым. Шамасы осы батыс Еуропа елдерінің біреуі екі ағайынды жігітті ұзақ уақыт зерттеген екен. Сонда үлкені кітап оқымайды, інісі кітап оқығыш. Екеуінің миын зерттеген уақытта біршама жылдар өткеннен кейін інісінің миының жұмсайтын, пайдаланатын ауқымының үлкендігін, ал ағасының жұмсайтын миының ауқымының тар екендігі анықталған. Біз білеміз жалпы, адам баласы ми дейтін осы үлкен құдіретті дүниенің ар кеткенде 20-25%-ын жұмсайтын шығармыз. Ең үлкен ғалымдар, өнер тапқыштардың өзі. Ал жай адамдар бір 10-15%-нан артық үлесін пайдаланбайды. Міне, осы кітап оқитындар мен кітап оқымайтындықтардың айырмашылығы. Бұл мидың өзінен ақ көрініс табады. Ал ол ана адамның білімі, адамгершілігі, ішкі мәдениеті, дүниеге көзқарасы, дүние танымының ауқымдылығы жағынан ол бұлайда көрініп тұрады. Әдетте спортпен айналысып жүретін адамдар шымыр келеді. Демек, мидың да спорты осы кітап оқу. Біз денемізді шынықтырумен бірге миымызды шынықтыруымыз керек. Сонда біздің миымыздың 60 жастан кейінгі қартаюы, солу процесі баяулайды.
Жалпы ғалымдар айтады, адамдар миын үнемі жұмсап отыру керек. Сонда оның қартаю процесі ақырындайды және тұйықсыздан ажал келмесе аяқ астынан, бірақ жалпы ақ өлімі кешуілдейді дейді. Бұның да белгілі дәрежеде шындыққа жанасатын тұсы көп. Бірде мынандай бір жағдай болды. Менің бір жақын ағайым бір күні үйіне барсам, ол бұрын бір бөлмелі үйде тұратын, ұзақ уақыт бір бөлмелі үйде тұрды, кейін бір 3-4 бөлмелі жер үй алып соған көшіп барды. Біз бір барғанымызда сол мына бір жағдайды күліп айтып отыр. Алғаш осы 3-4 бөлмелі үйге көшіп келген уақытта дейді, анау бір бөлмелі үйіміздегі кілемімізді қонақ бөлмемізге қойдық, диванымызды қойдық, телевизорымызды қойдық та, сол жерде телевизорымызды көріп, сол бір бөлмелі үйдегі кілеміміздің үстінде жатып ұйықтап жүрдік дейді. Ал анау екі жатым бөлмені мүлде ұмытып кетіптік дейді. Содан бір күні әйелім айтты дейді, әй отағасы, біз бұрынғыдай бір бөлмелі емес, бізде 3-4 бөлме бар емес пе? Неге сол бөлмелерімізге барып ұйықтамаймыз деп. Сонда отағасы бірақ білген. Ұзақ уақыт бір бөлмеде тұрған адам 3-4 бөлмелі үйге келген уақытта оған үйіріле салмай қалған. Бұны неге айтып отырмын? Бұның да себебі сол. Бір кітап оқыған адам бейне бір бөлмелі үйде тұрған адамдай болады. Оның дүние танымы сол ғана. Бір кітапты оқиды да, сол кітаптың деңгейінде ғана қалып қояды. Сол кітаптың көзқарасын өзіне сіңіріп алады. Ол кітаптың көзқарасы, дүние танымы қалай болса, ол оны өзгертпей сол бойынша қабылдап алады. Ал көп кітап оқыған адам, көп 3-4 бөлмелі үйде тұрған адам сықылды. Бұл оның көз аясын кеңітеді. Ұқсамаған пікірлерді, ұқсамаған ақпарат айдындарын, майдандарында кіріп, әр түрлі ақпараттарды, білімдерді алғаннан кейін оның бір нәрсеге талдау жасайтын, баға беретін қабілеті артады. Сондықтан кітап оқуымыз қажет. Жалпы мен өзімнің магистранттарыма, студенттеріме жылда бір классикалық шығарманы оқуды міндеттеймін. Егер оқымаса, олардың бағаларын төмендетіп қоямын. Мейлі қандай шығарма болсын, бір шығарма оқу керек. Үйтпейінше біздің кәсіби жақтан біліміміз артқанымен, рухани жақтағы біліміміз артпайды. Сондықтан бүгінгі таңда Құдайға шүкір деп айтуға болады, біздің Қазақстанда қазақ тілді әдебиеттер жылдан жылға көбейіп келеді, артып келеді. Мемлекетіміз аударып та жатыр. Сондықтан кітап оқиық ағайындар. Сіздермен бірге болған табысты психология. Және табысты психологияның негізгі мақсаты кітап арқылы білімімізді арттырып, рухымызды дамыту арқылы табысқа жету. Сіздермен бірге болған Қастер Сарқытқан. Сау, саламатта болыңыздар.